Қайырлы күн, құрметті әріптестер, достар. Ең алдымен барлықтарыңызға да бүгінгі біздің баспасөз мәслихатымызға келіп қатысып, қолдау көрсетіп отырғандарыңыз үшін алғыс айтқым келеді. Біз сіздермен үлкен маңызды жаңалықпен бөліскіміз келеді. Өздеріңіз білесіздер, Қазақстан телерадиокорпорациясы, Қазақстан ұлттық арнасы шығармашылық бағытта жүрген жастарды қолдау мақсатында түрлі жобаларды жүзеге асырып келе жатыр. Оның ішінде әрине еліміздің мақтанышы, Қазақтың алтын баласы Димашпен біздің бірлесіп жасаған бірнеше жобаларымызда болды. Өткен жылы жаңа жылдық біздің арнайы мерекелік бағдарламызға Димаш келіп өзі қатысып, қазақстандықтарға өзінің құттықтауын жолдап, біздің жобамызға осылай араласқан болатын. Біз осы жобамызды қолдап, қатысқан үшін Димашқа тағы да өз атымыздан және корпорацияның атынан, ұлттық арнаның атынан ерекше алғысымды білдіргім келеді. Міне осы жаңа жылдық мерекелік бағдарламаның түсірілу аясында біздер Димашпен және Димаштың шығармашылық орталығының жетекшілерімен, Қанат ағамызбен біраз пікірлесіп, әңгілескен болатынбыз. Бұл осы қараша желтоқсан айларының кезі. Сол кезде Димаштың да Қанат ағаларымыздың да ойы бір жерден шыққан болатын. Біздің көптен бері ойлап жүрген бір ойымыз бар еді. Елімізге, халқымызға арнайы бір осындай өзіміздің бір бағдарламамызбен шығып, өз шығармашылығымызбен кеңірек таныстырып, бір арнайы бір осындай халқымызға ризашылығымызды білдіргіміз келеді деп. Сөйтіп сол ой пікірталастан, бізде сол талқылаулардан осындай бір жобаның идеясы пайда болды. Сол жобамызды талқылаудың аяғында біздер 2019 жылы Қазақстанда, Астанада Димаштың халықаралық әлемдік турне аясында еліміздің ең үлкен сахналарында осындай өзінің концерттік бағдарламасын ұйымдастыру жөнінде шешім қабылдадық. Құдай берсе, бұл концерттік жобамыз осы жылы Астанада Астана күнінің аясында өтеді деп жоспарлап отырмыз. Біздер осы уақыттың ішінде бұл жобаның негізгі құрылымы, мазмұны, бағдарламасы жөнінде біраз ой алмасып, пікір алмасып, белгілі бір нені концепциясын түзедік. Қазір нақты ұйымдастыру мәселелері басталды. Оған әртүрлі біздің мемлекеттік ұйымдар, мекемелер қолдау көрсетіп жатыр, оны кейінірек тағы да жақындаған кезде айтатын боламыз. Сондықтан біздің осы басты жаңалығымыз бүгінгі сіздермен бөлісейік деп отырған Қазақстан телерадиокорпорациясының ұйымдастыруымен Астана күнінің орай Димаш Құдайбергеннің ең үлкен концерті еліне, халқына арнап отырған осы концерті Астанада өтеді деп осындай бір шешімге келдік. Соны сіздермен бөліскіміз келеді. Толығырақ бұл концерттің мазмұны, жобасы жөнінде енді бүгінгі біздің брифингке қатысып отырған өзі арнайы сіздер үшін кездесуге келіп отырған Димаш және Қанат Айтбаев ағамыз өздері жайлап айтады. Я коротко еще раз просто расскажу, что, как вы знаете, телерадиокорпорация «Казахстан» занимается реализацией различных, многих масштабных телевизионных и музыкальных проектов. Мы ставим перед собой задачу поддержки национального музыкального искусства. И на нашем канале реализуются очень разные проекты. И в прошлом году я хочу вот отдельно тоже снова еще раз поблагодарить Димаша за то, что он поддержал и принял участие в съемках нашей новогодней программы на канале «Казахстан». И вот в процессе подготовки этой съемки мы много общались, разговаривали. И Димаш, и Ханат Айтбаев делились своими планами и говорили о том, что им хотелось бы сделать отдельное посвящение своей стране, своему народу, организовать такую большую концертную программу. И это было где-то вот ноябре-декабре. И вот с этого момента мы приступили к обсуждению этого проекта. Мы долго обсуждались, несколько раз встречались. И вот на днях уже окончательно приняли решение и уже фактически начали всю организационную работу с тем, чтобы накануне Дня Астаны
здесь провести большую концертную программу, шоу-программу с участием Димаша Кудайбергена. Это будет очень большая масштабная концертная программа, это будет большой телевизионный проект, я сразу хочу сказать. И более подробно о содержании программы, о структуре мы, конечно, поделимся чуть позже. Но сегодня, пользуясь вот этим случаем и открытием новой студии службы центральной коммуникации, хотели поделиться и рассказать, что в рамках мирового турне Димаш проводит концерты на разных площадках в мире, в Лондоне, в Китае, в России, вы слышали об этом. Но и его главная мечта и его главные планы связаны с его страной, и он сейчас планирует организовать самый большой вот концерт здесь, в Казахстане, в Астане. Так что следите за нашими новостями, мы будем делиться, мы будем рассказывать более подробно, как идет подготовка, как мы занимаемся организацией, что планируется, какие шоу-программы планируются в рамках концертной программы. Мы будем об этом подробно вам сообщать и рассказывать. А теперь я хотел бы слово предоставить. Армысыздар, кымбатты, бүгінгі осы студияға жиналған журналистер қауымы. Біздің Димаштың шығармашылығына көңіл бөліп, арнайылап уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге сіздерге көптен-көп рахмет. Осынау бүгінгі кездесуді ұйымдастыруға атсалысқан Ерлан Тұрынбайұлы, сізге де үлкен алғысымызды білдіреміз. Қазақ айтады, жалғыздың үні шықпас, жаяудың шаңы шықпас деп. Осыған дейін Димаштың біраз концерттік шаралары өткендігінен сіздер хабардарсыздар. 2017 жылы біздің Қазақстан төрінде ең алғашқы үлкен концертті мәдениет министрлігінің ұйытқы болуымен, тікелей қолдап ұйымдастыруыменен өткізілгендігінен барлықтарыңызды хабардарсыздар. Одан бастау алған концерттік шара тағы да шетелдік бірнеше қалаларда жалғасын тапты. Әрмен қарай осы Европада, Лондонның төрінде де осы концерттің өткендігінен сіздер хабардарсыздар. Осы орайда енді сол концерттің басы қасында болған азаматтарға мәдениет министрлігінің басшыларына үлкен алғысымызды айта өткіміз келеді. Енді мына алдағы өтетін шара біздің Астана күніне орайластырылып, біздің мемлекетіміздің басшысы Нұрсұлтан Әбішұлының бастауыменен жастар жылы деп аталып отырғандығын барлықтарыңыз да білесіздер. Сондықтан әр адам осы елімізде болып жатқан көптеген әдемі бастамаларға қандай қолдау жасай алады, өз қолынан келетін қандай ұсыныстарын, қандай шараларын жүзеге асыра алады деген ойменен осы өнер саласынан біз тыңдармандарға, Қазақстан жұртшылығына, Қазақстанға арнай алып келетін шетел жұртшылығына арнай отырып, осы Қазақстан телерадиокорпорациясыменен бірлесе отырып, Ерлан Тынымбайұлының ұсынысыменен, қолдауыменен осынау арнау атты концертті жасамақ болып шештік. Амандық болса енді осы концертте көптеген әдемі әндер орындалып, біздің қазақтың көптеген ән күйлері тыңдармандардың жүрегіне жол тартатын шығар деген ойдамыз. Енді үлкен ауқымды шара болып, тек қана Қазақстанның шеңберінде емес, шетелдің көптеген тыңдармандары сүйсіне қарайтындай дүние болса екен деген үлкен мақсатпенен, арманменен сол ойымызды жүзеге асыруға кірістік. Амандық болса енді алдағыны Алла біледі. Ерлан Тынымбайұлы, қанат аға көп рахмет. Ал енді көп күткен қонағымыз Димашқа сөз кезегін ұсынайық. Ассалаумағалейкум, құрметті жиналған журналистер қауымы. Сіздерді көргеніме өте қуаныштымын. Ерлан ағамыз және де ағатай сөйлеп болғаннан кейін сөз кезегі сөздің еншісі маған беріліп тұр. Алла қаласа, осы араға 2 жыл салып, 2017 жылы Астана аренада бастау деген менің ең алғашқы Қазақстандағы үлкен концерттік жобамды назарларыңызға ұсынған болатынмын. Енді сіздерге деген махаббатпен, сіздерге деген сағынышпен 2 жылдан кейін міне осы
жазда арнау деп аталатын Астана аренада тағы да үлкен концертімізді назарларыңызға ұсынбақпын. Келіңіздер, көріңіздер. Көп рахмет, құрметті қонақтар. Ал енді сөз кезегін журналистер сіздерге ұсынайық, сұрақтарыңыз болса, қойларыңызға болады. Пожалуйста, если у вас есть вопросы, коллеги, мы готовы их принять. У кого микрофон? Пожалуйста, поднимайте руки. Пожалуйста, Марат Башимов. Қосылып тұр ғой, иә? Иә, қосылып. Аха. Сіздерге келгендеріңізге көп рахмет. Өйткені мына журналистер көп күткен осындай орталық қызметінде осындай жаңа бізге журналистер қуанып отыр, оны шын айту керек, иә. Ерлан Тыныбайұлы өз де сөздерінде айтып кетті. Осындай үлкен мақсат қойып отырсыздар. Сонда бізде осындай сұрақтар туып тұрады. Енді бірінші сұрақ, қандай осы жоғарғы деңгейде осы концертті бағдарламаны өткізесіздер? Қандай шоудар, бағдарламадар дайындап жатырсыздар деп солда тоқтап кеткендеріңіздер жақсы болушы еді. Рахмет. Концерт енді үлкен кәсіби деңгейде өткізіледі деп жоспарлануда. Бұл концерттің өткізілуіне көптеген біздің қазақстандық мамандар, сонымен қатар шетелдегі біздің шығармашылық байланыстағы көптеген азаматтар қатысып, үлкен деңгейде өтуіне атсалысатындығына біздер сеніміміз. Сондықтан енді осы Қазақстандағы көптеген жаңа толқындағы режиссерлар қауымы, сонымен қатар шетелде біз араласатын режиссерлар қауымы осы телевизиялық бағытта көптеген жобаларды жүзеге асырып жүрген Қазақстан телерадио корпорациясымен бірлесіп қызмет атқаратын көптеген азаматтар осы жобаға атсалысуда. Қазір енді бұл концерттің концепциясының негізі қаланды да, оны енді талқылап үлкен шырайына жеткізіп әбден жіліктеп халыққа ұсыну бағытында үлкен деңгейде өтуіне атсалысатын топ құрылды. Амандық болса енді концертке дейін 5-6 ай уақыт бар. Сол айдың ішінде әбден жаңа қайнауын келістіріп халыққа бір жақсы дүние ұсынамыз ба деген ойдамыз. Көп рахмет. Концертке өздеріңіз енді көріп отырсыздар, бүгін куәсіздер. Қаңтар айында кездесіп отырмыз. Әдетте бізде бір үлкен бір шаралар жоспарласақ, жүзеге асырсақ, тақаған кезде жариялап, тақаған кезде жариялап ұйымдастырып жатамыз. Біздер енді бұл жолы әдейілеп жаңағы ұзақ мерзім уақыт дайындықты алып кірісіп жатырмыз. Талқылаудың өзі 1,5-2 ай уақыт алды бізде. Қалай жасаймыз, қай кезде жасаймыз деген сияқты. Сондықтан да біз бұл жолғы концертке үлкен дайындықпен келгіміз келеді. Оның қазір бірнеше шығармашыл топпен жұмыс істеп жатырмыз, әртүрлі ұсыныстарды қабылдап жатырмыз. Мүмкіндігінше бұл концертті біздер әлемдегі шоу-концерттегі пайдаланатын, қолданылатын түрлі тәсілдер мен жаңа технологияларды мүмкіндігінше пайдаланып, себебі бұл әрине Қазақстанда, Астанада өткізілетін концерт. Бұл ең алдымен Димаштың өз халқына, өз тыңдаушыларына арнап отырған концерттік жобасы. Бірақ дегенмен де бізде шетелден өте көп қонақтар келеді деп күтіп отырмыз. Себебі өзіңіз білесіздер, Димаш әлемге әйгілі танымал жұлдыз болғаннан кейін Димаштың әртүрлі елдерде, көптеген елдерде қазір фанаттары бар. Біз мысалға бүгінгі баспасөз мәслихатты бір жағынан ұйымдастырып отырғанымыз тағы бір себебі осы уақытта қайта-қайта жаңа осындай сұрақтар келіп түскен болатын. Қалай елдегі біздің Димаштың қолдаушылары солай шетелдегі, шетелде тұратын азаматтардан өте көп сұрақтар келіп жатты. Концерт Астанада, Қазақстанда бола ма, болса қай кезде болады? Біздер алдын ала жоспарласақ, біздер жаңаға келетін сапарымызды жоспарлап, алатын билеттерімізді алдын ала алып қамдануымыз керек. Сондықтан бізге осындай көптеген мыңдаған және миллиондаған сұрақтар келіп қайта-қайта түскеннен кейін біздер бір жағынан осы баспасөз мәслихатты да кең түрде жариялап сіздердің алдарыңызда сіздердің көмектеріңізбен осы кең аудиторияға жеткізгімізге келіп отырған осыдан. Көп рахмет. Пожалуйста, следующий вопрос, Бест Ньюс. Говорите, он включится. Саламатсыз ба.
А менің атым Жанар, ақпараттық агенттігі Бейс Ньюс деген. Сізге сұрақ қоятын, Димаш, Мәскеуде жеке концертіңіз өтуде, сол туралы дайындығы қандай деп айтпай аласыз ба бір-екі өз сөз? Сосын сіздің фанаттарыңыз сұраған бір әннің қысқаша бөлігін арнап берсеңіз, орындап берсеңіз дәл қазір деп. Өйткені YouTube-та тікелей эфир өтіп жатыр, сіз көптен көп күткен қонағымыз, қонақсыз. Енді бір екі өлең айтып берсеңіз, ән айтып берсеңіз. Негізі әнді кәсіби сахнада айтқан дұрыс қой. Сіз үнемі осындай кезде тікелей эфирде ән айтуды сұрайсыз ғой. Сол үшін концерт ұйымдастырып жатырмыз. Сол жерге келіп бәрімізді түсіреміз, сол жерден бәріміз тамашалаймыз. Құдай бұйыртса. Сұрағыңызға көптен көп рахмет. Барша тыңдармандарыма дұғай-дұғай сәлем жеткізе барыңыз. Мен ол кісілерді қатты жақсы көремін, қатты баға тұтамын, құрметтеймін. Менің өнерімнің, кішігірім бір өнерімнің қазіргі таңда назарға ілініп жатқандығы тікелей сол менің қолдаушыларымның арқасы деп білемін. Сол себептен ол кісілерге қатты ризашылығымды білдіремін. Ал концертке көшетін болсақ, 22 наурыз күні мемлекеттік Кремль сарайында менің ең алғашқы Ресейдегі шеке ән кешім өткелі жатыр. Енді ол концерт бұрынғы концерттерден өзгеше тұстары болады әрине, өйткені мен концерт бағдарламаны жасаған кезде мысалы Қытайда бірнеше қалада үлкен стадиондарда концерттерімді өткіздім, бірақ оның әр қалаға, әр елге, мысалы Еуропадағы болатын концерттеріме оған кішкене бағдарлама тұрғыда өзгеріс енгіземін. Сол себептен Ресейде өтетін концертімде жаңадан репертуарыма еніп жатырған әндер міндетті түрде орындалатын болады. Ал қазір өкінішке орай ән айтпай қояйын, әнді концертте әдемі дауыспен сөйтіп орындап берейін. Көп рахмет, тағы сұрақ бола ма? Пожалуйста, следующий вопрос. Саламатсыз ба? Говорите, говорите. Мен сұрақты орысша қойсам бола ма? Димаш, у меня вот такой вопрос. Очень интересно о ваших планах творческих. Мы знаем, что для вас шьет костюмы всемирно известный дизайнер, который шил костюмы для Майкла Джексона. То же самое хотелось бы узнать, планируете ли вы дуэт с какой-нибудь всемирно известной звездой? Если пока нет, то с кем бы вы хотели бы вообще спеть, например, вот сегодня на мировой арене? И второй, и еще один вопрос. Не собираетесь ли вы сотрудничать с каким-нибудь всемирно известным композитором, который бы написал песню специально под ваш диапазон, под ваши особенности голоса? Потому что, когда мы смотрим YouTube, болеем за вас, пока специально написанных для вас новых песен не так уж и много. И хотел бы, конечно, их услышать побольше. Рахмет. Үлкен рахмет. Әрине, әнші үшін жақсы композиторлермен жұмыс жасау өте маңызды болып табылады. Осы орайда менің мансабымда, менің шығармашылық өмірімде жақсы композиторлар кездесіп жатыр деп айтуға толық негіз бар. Мысалы, солардың ішінде бірі және бірегейі. Қазіргі таңда біз Игорь Крутой деген ағамызбен жақсы музыкалық тандем болып жүрміз. Ол кісінің кәсіби тұрғыда біліктілігі туралы, музыкадағы білімі туралы ұзақ әңгіме қозғауға болады. Өйткені өте сауатты, өте керемет композитор. Паваротти, Бачелли, Лара Фабиан, Дмитрий Хворостовский, Суми Джо, Анна Нетребко секілді үлкен әлемдік жұлдыздармен жұмыс жасайтын композитор. Қазіргі таңда Игорь ағамыздың шығарған бірнеше туындылары менің репертуарыма еніп жатыр. Енді тағы да мысалы Уолтер Афанасьев деген Титаник әні бойынша жұмыс жасаған тамаша композитор, Грэммидің екі дүркін иегері. Сол кісімен шығармашылық қарым қатынастамыз, бірақ халыққа, көрермендердің назарына
әбден толыққанды піскен дайын нәрсені ұсынғымыз келеді. Сол себептен мен өзіне немқұрайлы қарай алмайтын музыканттар қатарынан болғандықтан жүз ойланып мың толғанам әрбір әнді шығармастан бұрын. Ал менің сахнаға алып шығып орындап жүрген әндерім ол тек қана композитордан емес, және де композитордың ғана емес, және де менің де жүрегімнен өткен әндер. Ал ондай әндерді бірден кезіктіру өте қиынға соғады. Ондай әндерді іздеу үстіндемін, ондай әндер қазір жазылып жатыр. Осы жақын арада менің ең алғашқы альбом жарық көретін болады. Және де қазақтар негізі біз ырымшыл халықпыз ғой. Алдағы болатын мақсаттарды жайып салғанды жөн көрмейміз. Бірақ дегенмен айтып өтейін, «Любовь уставших лебедей» деген Игорь ағамыз екеміз орындап жүрген тамаша әнге жақын арада бейнебаян түсірілгелі жатыр. Одан кейін тағы да көптеген на Америкадағы композитор мырзалардан келген тамаша әндерге бейнебаян түсіргелі жатырмыз. Көп рахмет. Тағы сұрақ бола ма? Азаттық радиосынан Мәдибек Мағамбет, Димаш мырза, өзіңіз жауап берсеңіз мына бір сұраққа. Сіз әлемдік танымалдылыққа Қытай арқылы жеттіңіз, Қытай нарығы арқылы. Жалпы Қытайдағы этникалық қазақтар мәселесі жайында білесіз бе? Олардың мәселесін көтеру ойыңызда бар ма деген сұрақ. Сосын тағы бір сұрақ бар еді, осын. Жақсы. Сұрағыңыз өте орынды. Әрине, әлемнің қай түкпірінде болмасын, жаны қазақ деп, қаны қазақ деп соғып жатқан барша азамат бауырларымыз, біздің өзіміздің ағайындарымыз, және де ол кісілердің тағдыры біз үшін ешқашанда қызықсыз болып қалмайды. Енді мен қолымнан келгенде бәрін берер едім, сөзін шынына келгенде. Бірақ мен үлкен халықаралық дәрежедегі дипломат емеспін. Мен қолымнан келу тек қана ән айту. Мен тек әншімін. Ал енді ол тұрғыда әрине қазір мен өзімді тек қана әнші есебінде көріп, бұл мәселе бойынша алаңдамай жатыр деп ойламаңыздар. Мен де жүрегіме ауыр тиді. Мен де барынша бұл сұрақтың тезірек шешілгенін қалаймын. Бірақ мен политикадағы үлкен тұлға емеспін. Мен әншімін. Қосымша сұрақ. Дегенмен сіз саяси Қазақстан билігі. Былай істейік. Қазір қолдау көріп отырсыз. Мына жерде сұрақ қоямыз деп отырған басқа да біздің әріптестеріміз бар. Енді бүгінгі біздің баспасөз мәслихатымыз жаңа осы кездесудің басында айттым. Алдағы жоспарланып жатқан концертке арналған. Сондықтан да бұл біздің қазақстандық тыңдаушылар, көрермендер тарапынан ұзақтан бері, көптен бері қойып жатқан сұрақтардың бірі болатын жаңағы. Әрине 2017 жылы Димаштың Астанада үлкен бастау атты концерті өткен болатын, үлкен қызығушылыққа ие болды. Бірақ жылдан жылға Димаштың өнеріне оның шығармашылығына деген қызығушылық өсіп келе жатыр. Димаш мына біздің әсіресе жастар үшін өте үлкен үлгі. Оның үстіне биыл жастар жылы деп жариялап жатқан кезде бізде өз арамыздан осында талантты, дарынды балалар әлемдік сахнаға шығып жатқан кезде әрине біз бір жағынан олардың өнеріне, олардың жетістіктеріне қуанамыз, екінші жағынан Димаш сияқты осындай біздің қазақтың алтын балалары елдің арасында өз өнерімен бөліссе екен деп тілеп жүргеннен кейін Димаш та өзінің әлемдік жаңағы концерттер, жаңағы әртүрлі жобаларға қатысатын графигі өте тығыз. Мысалға бүгінгі баспасөз мәслихатына кездесіп қатысуды жоспарлаудың өзі өте қиынға түсті. Оның бәрі сәтімен бүгінгі осыны ЦК-ның жаңа студиясының ашылуымен қатар келіп жатқан мен жақсы бір ырым деп жаңа бағалап жатырмын өз тарапынан. Димашқа
сіздердің атынан, өз атынан үлкен бір алғыс айтқым келеді. Бүгінгі баспасөз мәслихатқа келіп, қатысып, үлкен жаңағы сапарларын үзіп, тоқтатып, әдейі сіздерге келіп қатысып отырғанды. Бүгінгі біздің басты тақырыбымыз алдағы жоспарланып жатқан концерт. Мен бұл концерт жөнінде тағы бір нәрсе айтқым келеді, рұқсат болса. К этому концерту сейчас очень большой интерес. Уже сейчас на стадии организации планирования к нам уже приходит запрос от наших коллег-партнеров с ряда различных других зарубежных телеканалов и телерадиокорпораций. И планируется, что данный концерт, который пройдет в Астане, главный концерт Димаша, он будет транслироваться сразу на нескольких каналах. Так что зарубежных каналах. Так что аудитория будет очень большая. У нас сейчас очень такая предстоит большая организационная работа, фактически ежедневная. И мы просим поддержать Димаша перед организацией большого такого концерта, тем более на родной стране, на родной площадке, с участием тысячи фанатов. Не только из нашей страны приедут зарубежные поклонники, поклонники самых разных стран. Поэтому хочу пожелать Димашу успехов от всех наших коллег. Хочу пожелать дальнейшего развития. Коллеги, прошу соблюдать, пожалуйста, очередь, также порядок в зале. У нас журналист из Тенге Ньюс занимал очередь. Пожалуйста, предоставьте ему микрофон. Коллега, прошу. Батагос, пожалуйста. Говорите, он включится. Добрый день, меня зовут Батагос, корреспондент Тенге Ньюс. Рада вас приветствовать, Димаш. Уважаемые гости, и вопрос такой. Недавно было голосование, да, был такой конкурс на американском сайте, где вы также высказывали свое мнение о том, чтобы ваши фанаты резко не реагировали. Вот вы могли бы рассказать, что это за было голосование, вашу позицию? Ну, вот о самом конкурсе, да, поскольку вы сначала были на второй позиции, потом ниже опустились, и ваших фанатов это немножко разозлило. И еще один такой вопрос касательно вашего творчества. Скажите, пожалуйста, кого вы слушаете в своем плейлисте, мурманских артистов или зарубежных артистов? Спасибо. Люкен Рахмет. Бұл интернеттегі дауыс беру жүйесіне мен сіздерден кейін қарап бастадым, сөзін шыны керек. Өйткені мен ол кезде шетелде жүрдім. Және де қызу талқыға түсіп жатырған бұл не дауыс беру дегендей қарап едім. Ішінде Майкл Джексон, Фредди Меркури, үлкен музыка әлемінде өзіндік орнын ойып тұрып алған әлемдік үлкен жұлдыздар мен бірге қатарлас қылып қойыпты мені. Ол әрине бір жағынан өте бір мені ерекше сезімге бөлеген жағдай. Бір жағынан ондай кісілермен деңгейлес болу үшін мен әлі мың мәрте еңбек ету керекпін. Және де осы орайда барша мені сол дауыс беру жүйесінде қолдаған жерлестеріме, шетелдегі тыңдармандарыма шын жүректен алғысымды білдіремін. Бірақ ол тек қана жай интернет жүйесіндегі кішігірім сауалнама болатын тұғын. Ол ешқандай да бір байқауда емес, ешқандай да бір жобада емес. Сол себептен сіздердің маған деген ниеттеріңіз, махаббаттарыңыз осы орайда көрінді. Және де сіздердің үміттеріңізді ақтау үшін, сіздердің көңілдеріңізден шығу үшін әрмен қарай барын салып, жанын салып, талмай тынбай еңбек ете беремін. Рахмет үлкен. Көп рахмет. Бізде қонақтарымызға алғысымызды білдіреміз. Көп-көп рахмет, Димаш, біздің жаңа студиямызға келгеніңіз үшін. Сіздерге сәттілік тілеймін. Жаңа жобаңыз сәттілікпен іске асырылсын. Құрметті қонақтар, құрметті журналистер, сізге де алғысымызды білдіреміз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.
әлем сахнасын әуелеткен Димаш Құдайбергеннің Астанаға арнауы.